Маңғыстау облысында Сакс-Инвест қаржы пирамидасы бөлімшесінің басшысы, ал Елордада компанияның директоры ұсталды. Сонымен қатар алаяқтық әрекетті ұйымдастырушының өзіне халықаралық іздеу жарияланған. Қаржы мониторинг агенттігі аталған ұйымның құрылымдық бөлімшесін басқарғандарға қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізуде. Тексеру нәтижесінде компания тіркеуден өтпеген болып шықты. Яғни ұйым өзінің жылдық табысы 36%-ға дейін болатынына сендіріп жарнамалаған. Әр инвестициялық қор және Африкадағы гауһар тастарды өндіру жөніндегі жаһандық халықаралық жобаның қатысушы ретінде көрсеткен. Алайда оның қаржылық жағдайы мен активтері жайлы еш ақпарат болмаған. Оған 2018 жылдан 2022 жылға дейін 1000-нан астам адам 1 миллиард теңгеден аса қаражат аударған. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасып жатыр.